министр Қалмұхамбет Қасымовтың қазіргі қарқыны жаман емес. Бірақ әзірге әңгіме полицияның формасын ауыстырудан әріге аспай тұр. Реформа дегеніміз киім ауыстыруған емес. Ішкі мазмұнды, қоғамдық тәртіпті қорғау, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету емес пе? Бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылады? Астаналық тілшіміз Дәулетхан Қыдырбайұлы жұрттың көкейінде көп сұрақты депутат, мәжілістің заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшесі Анар Жайылғановаға қойып көрді. Қайырлы кеш, Анар Нұралықызы. Өзіңіз білесіз, жақында мемлекет басшысы өзінің жолдауында құқық қорғау саласына үлкен өзгерістер керек, реформалар жасау керек деді. Бір нәрсені айтқанда біз жалпы өзі бір нәрсені салыстырып айтамыз ғой, салыстырмалы түрде. Сізде бізде мысалы кеңестік дәуірден келе жатқан адамдарымыз сол заманда менің милициям мені қорғайды деген бір қанатты сөз бар еді. Бүгінгі полицияға қаратып қалай айтасыз? Айта аласыз ба сондай сөзді? Енді Дәулетхан, мен келсем, негізі кейінгі кезде әрине өте орынды, бір жағынан оларға көп сын айтылып отыр полиция қызметкерлеріне әсіресе. Онымен де келісуге болады, өйткені сондай бір қыршыннан қиылып кеткен жастардың өмірі Алматының тап ортасында осындай сондай бір келеңсіз жағдайлар көбейіп кетті, полиция қызметкерлерін бір біріне оқ ату деген сияқты сондай мәселелер де болды. Бірақ енді қазақта жақсы сөз бар ғой, бір қарымайды бір қоңақ шірітеді деген. Демекші, енді бәрі бірдей жаман деп айтуға болмайды. Әлде болса дегенмен де мен ойлаймын, полиция қызметкерлері көп жақсы нәрседе жасап жатыр. Оны енді өзіміз білеміз, қаншама қылмыстардың ашылып жатқаны, мысалы үшін осы жылдың өзінде ғана 9000-нан асатын қарақшылықтың қылмыскерлері болған, соның 55%-ын осы жылдың басында ашып үлгерген, мысалы үшін. Сондықтан жұмыс істелмей жатқан жоқ, істеліп жатыр. Бірақ дегенмен де сіз дұрыс айтасыз, халықтың сенімінен шығып жатыр деп айтуға ерте болып тұр. Ірі қалаларда, айталық Астана, Алматы сияқты, немесе одан басқа облыс орталықтарында бәлкі жаңағыдай бейнебақылау камералары орнатылар. Сол арқылы қылмыскерді табуға болатын шығар. Бірақ дегенмен дағы сол камераға түсіп қалғандардың өзінің ұсақ түйек қылмыстар дейміз. Қылмыстың үлкен күші жоқ, бірақ ұсақ түйек қылмыстар деп қаралады айталық. Ұялы телефондар ұрлау, велосипедтер ұрлау, есіктің алдында тағы басқа заттарды ұрлау, солардың өзі ашылмай қалып жатады ғой. Жай ғана қарапайым телефон ұрлығы, велосипед ұрлығы деген ірі қалаларда өршіп тұр. Оның беті ашылмайды. Жаңағы бейнебақылау камераларына түссе де 88 қылмыс асылшы болса осы неде, осы жылы 2018 жылы соның 55% ғана ашылған екен. Ол ненің белгісі? Ол шында да кемшіліктер әлі көп деген сөз. Жақсы, бұл ірі қалаларға қатысты. Ал енді жаңағы шағын аудан орталықтары, ауылдарда мүлдем жоқ қой бейнебақылау деген. Яғни тек қана сол біз айтып отырған жаңағы учаскелік полицияға сенуге ғана тура келеді ғой, басқа жол жоқ қой. Дұрыс айтасыз, енді қазір әлде бұл салада да қандай да бір өзгеріс бола ма? Мысалы қазір біз жаңағы жергілікті полиция қызметі бар ғой, қазір оның бәрін енді полиция департаменті деп біріктірді, бірақ оның атында тұрған ешнәрсе жоқ. Оның жаңағы жалпы жұмысының сипаты ол бұрынғы қалыпта қала береді. Олар тікелей жергілікті атқарушы органдармен бірігіп жұмыс істейді. Ендеше мен ойлаймын, жергілікті бюджет қазір 4-ші бюджетті беріп жатырмыз, тіпті ауылдық әкімдіктердің де бюджеті бар. Яғни тіпті ауылдардың өзінде мен ойлаймын, осы мәселені жергілікті атқарушы органдар жаңағы полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып ол жұмысты жандандырады деп ойлаймын. Осы мысалы реформа дейміз де, әр нәрсенің атын ауыстырамыз ғой. Айталық жаңағы жергілікті полиция деген кезде де осы өздеріңізді әріптестеріңіз қосқолдап қолдадыңыздар, дұрыс жергілікті полиция құрылсын деп. Кеше жергілікті полиция жойылады, оның орнына департамент болып құрылады, бірігет деген кезде оны да қолдадыңыздар. Жалпы осының тиімділігі бар ма? Атау өзгере бергеннен не қандай нәрсе дүние өзгерді? Полицияның қызметінде, функционалында оның атқаратын, сапасында қызметін. Негізі мен сізбен толығымен келісемін. Мысалы үшін мен депутат ретінде де, осы қоғамның азаматы ретінде де оның қалай аталғанында тұрған ешнәрсе жоқ. Ең бастысы жаңағы жұмыс істеп жатқан полиция қызметкерлері адамдардың құқығын қорғау керек, қылмыспен күрес жүргізу керек,
сосын сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу керек. Маған осы үш позиция болса, оның аты қалай болады, оның аты полиция департаменті бола ма, әлде ол жаңағы МПС деді қой, жаңағы жергілікті полиция қызметі деп атаймыз ба, оның атында тұрған еш нәрсе жоқ. Заты дұрыс болса болды, заты сақталады. Жалпы өзіңіз байқап отырсаңыз, өңірлерді аралап жүрсіз елді, елдің ішінде жүрсіз, әлеуметтік желілерді қарап отыратын шығарсыз. Полиция деген кезде көпшілігінің атқыры жағымды деп айта алмаймын. Өзіңіз байқап отырсыз. Оның бірден бір себебі тағы да жаңағы өзіңіз бір шетін айтып кеткен жемқорлық мәселесі. Әсіресе жолдағы жемқорлық мәселесі. Осыны жоюдың жаңа бір модельдері ұсынылды ма? Ең бірінші полиция қызметкерлері, әрине енді әртүрлі пікірлер бар. Мысалы айтады, оның сіз айлығын қалай көтерсеңіз де, ол сыбайлас жемқорлықты сіз жеңе алмайсыз деп. Бірақ мен онымен келіспеймін, өйткені мен өзім әрдайым сол РОВД-да қызмет істеп жатқан сол жергілікті жерлердегі полиция қызметкерлерімен кездескенде, олар айтады, біздің айлығымыз дұрыс болса, мен мысалы өзімнің отбасымды асырауға сол жетсе, менің тұрғын жайым болса, маған ол керек емес дейді. Мен онымен толығымен келісем. Маған ол ертең сотты болып, сол үшін ертең қызметінен айырылып, абыройдан айырылып, бүкіл елдің алдында бүкіл абыройдан жұрдай болып, масқара болып отырғаннан гөрі, маған ол керек емес дейді. Егер де маған жаңағы әлеуметтік пакетім өзімнің дұрыс болса, мен неғылам оған бар дейді. Сондықтан да осы мәселе бойынша біз жаңағы бюджетті пысықтаған кезде осы мәселелерді көтердік. Ұлттық ұлан национальная гвардия дейміз ғой, сол бойынша олардың жалақысы бойынша, олардың коммуналдық жаңағы қызмет көрсету бойынша, одан кейін жаңағы арнайы заңда көрсетілген мынандай норма бар оларға байланысты. Яғни немесе оларды тұрғын үймен қамтамасыз ету керек. Тұрғын үймен қамтамасыз етуге жағдай болмаса министрлік тарапынан, онда оларға олар жалдап алып тұрады жаңағы пәтерлерді. Соның төлемін төлеу керек мемлекет. Енді олар бір әлеуметтік жағдай жасау керек қой жаңағы қызмет істеп жатқан адамдарға. Ұлттық ұланның қызметкерлері сол ақшаның өзін уақытында ала алмайды екен. Егер қарап отырсақ, 2017 жылдан бастап 4 миллиард 900 миллион теңге қарыз болып қалған, көрдіңіз бе? Уақытында мемлекет қарыз. Мемлекет қарыз жаңағы біздің ұлттық ұланның қызметкерлеріне. Сол мәселені жаңа қаржы министрлігімен, жаңағы үкіметпен бірлесе отырып, әрең дегенде 4 миллиард 346 миллион теңге көлемінде сол мәселені шештік. Халық полиция саласында қатты өзгеріс керек деді, мемлекет басшысы да өзгеріс керек деді. Бірақ не ел, не елбасы айтқан жоқ, киімдеріңді ауыстырыңдар деп. Неге реформа киім ауыстырудан басталды? Мен енді ойлаймын, бұл жерде киім мәселесі әсіресе қылмыскерлермен жұмыс істейтін адамдардың, шында да ол ыңғайлы, икемді, оңтайлы болу керек. Олар қару жарақ ұстап жүреді, мысалы үшін кейде там қудалау керек болатын шығар ол адамдарды. Мен ойлаймын, оларға өте ыңғайлы форма болған, ол өте дұрыс, мен онымен келісемін. Бірақ енді ол жаңағы киімдерін ауыстыру осы реформамен уақыт бойынша солай дәлме-дәл тұспа-тұс күйіп қалған шығар. Сондықтан да әрине біз оны қазір халық көп айтып отыр, киімдерін ауыстырып қана осымен қоя салмақшы ма деп. Ол мүлде олай болмайды. Мен оны бізге келген заңнама бойынша келешекте келе жатар енді. Бірақ мен өзім сенімдімін. Әлі де болса мен соған үлкен сенім артам. Біз халықтың сенімін ақтаймыз. Жақсы, рахмет. Ашылып сұхбат бергеніңізге, еңбегіңізге жеміс тілеймін. Рахмет көп.